Hayırlı gün kurmetli bilim alımcılar. Bugün öğütülen leksiya tağırı köşpeli örgeniyet kundılıkları. Dala örgeniyeti Türk tez halkların sonu içinde Kazaklardın materialdık және ruhani kundılıkların damı satısı olup tabladı. Adamzat tarihinde zirtek barısında örgeniyet atauının özü her türlü kide bir-birine karama kayışı anıttamalar berdi. Örgeniyet degenimiz қоғам материалдық және рухани жетістіктерінің жиынтығы. Қазақ зерттеушілері Әркей Марқұлан, Кемал Ақышев, Карл Байпақов секілді ғалымдар көшпелілер өркениеті атауын жиі қолданды. Елбасымыз 2017 жылдың 12 сәуірдегі «Болашаққа бағдар рухани жаңғыру» атты мақаласында құндылықтарымыз бен дәстүрімізді табысты жаңғырудың алғы шартына айналу туралы атап айтты. Бұл ретте елбасымыз жаңғыру жолындағы бабалардан мирас болып қанымызға сіңген, бүгінде тамырымызда бүлкілдеп жатқан ізгі қасиеттерімізді қайта түлетуіміз керек деп керек екендігін айтты. 2018 жылдың 21 қарашасында елбасының «Ұлы даланың жеті қыры» атты мақаласында орасан зор кеңістік игере білген түрлі ұлан-ғайыр даланың көшпелі және отырықшы өркениетті өзіндік өрнегін қалыптастырып, өнер мен ғылымның және әлемдік сауданың орталығына айналған орта ғасырлық қалалардың гүлденуіне жол ашты. Мәселен, орта ғасырдағы Отырар қаласының әлемдегі өркениеттің ойшылдарының бірі Әбу Насыр әл-Фарабидің дүниеге әкелсе, түркі халықтарының рухани көшбасшысының бірі Қожа Ахмет Яссауи Түркістан қаласында өмір сүріп, ілім таратты. Адамзат баласы жасаған мәдениет екі түрге бөлінеді. Бірінші рухани мәдениет, екіншісі материалдық мәдениет. Рухани мәдениетке музыка, әдебиет, сәулет өнері, сурет өнері, кескін өнері жатса, адам баласының шаруашылыққа байланысты күн көрісінен туған дүниелері материалдық мәдениетті құрайды. Зиялы қауым арасында тіпті оқымысты қауымдар арасында мәдениет және өркениет ұғымдарының шатастыру өкілі әлі де кездеседі. Осы арада олар шаруашылық жүргізу мәдениетінің, саяси мәдениетінің, экономика мәдениетінің тағы да сол сияқты мәдениеттердің болатынын ескермеді. Осыдан барып, мәселен, көптеген адамдардың мәдениеті тек қана өнер туындыларынан құрайды деп ойлады. Оның өркениетке тең қойып, жансақ түсініктерге жол берді. Мәдениет тарихының күні кешеге дейін европалық батыс дүниесінің ғана мәдениетін мойындап келді. Олар мәдениетті жасаушы тек европалықтар дегенге кеуде соқтықты теория белең алды. Бірақ шығыс өркениеті жасаған мәдениет мұралардың ғажайып үлгілері олардың өздерінің менменсінген қисындарына бас тартуға мәжбүр етті. Мәдениет деген ұғымның аясы өте кең. Сондықтан да болар, мәдениет ұғымының көптеген анықтамасы бар. Адам ой санасы мен өркениет нәтижесінде туындаған құндылықтарды біз мәдениет дейміз. Мәдениетті кейде шартты түрде материалдық және рухани деп екіге бөледі. Қолмен ұстап, көзбен көруге болатын дүниелерді материалдық мәдениет үлгілері дейміз. Ал қолмен ұстап, көзбен көруге болмайтын тек санамен, түйсікпен қабылданатын мәдениет жетістіктеріміз рухани мәдениет дейміз. Рухани және материалдық мәдениеттің үлгілерінің арасында тұйық шек жоқ. Кейде материалдық мәдениет үлгілері руханияттың үлгісі болып табылады. Мысалы, сәулет өнері ескерткіші былай қарағанда материалдық мәдениет. Ал сол сәулет өнерінің халықтың немесе сәулетшінің дүниетанымы, мәдени дәстүрі көрінеді. Оның үстіне сәулет өнері ескерткіштерінен көрермен рухани ләззат алады. Бұл жағына қарағанда сәулет өнері ескерткіштері рухани мәдениет үлгісіне де жатады. Кітапты да солай түсінуге болады. Әрі материалдық дүние, әрі рухани құндылық. Көшпенділердің рухани мәдениетінің өз дамуының ерекшеліктері бар. Олар көшпенділердің тіршілік қарекетінің, тұрмысының ерекшеліктерінен туындайды. Кейбір батыс зерттеушілер көшпенділер өз бетінше мәдениет құндылықтарын жасау қабілетсіз. Олар тек басып алған отырықшы халықтардың мәдениетін қабылдайды. Ал отырықшы халықтардың мәдениеті оларға өгей мәдениет болып қала береді дейді. Бұл мүлде қате пікір. Көшпелілер өз тұрмыс қарекетіне лайықты мәдениет қалыптастырған, көшпелілердің материалдық мәдениеті көші қонға ыңғайланып жасалынған. Мұндай таза көшпелі мәдениет үлгілері біз жиналмалы, жығып түюге өте жеңіл
киіз үйді, ет ұрман, ат әбзелдері, теріден ағаштан жасалынған ытыс аяқтардың бестігі аяқтары, бестігін басқа да тұрмыстық заттарды жатқызамыз. Түркілердің әмбебеп дүниетанымы жүйесі тәңіршілдік, адамдық ынтымақтастық пен келісімдік маңыздың формасы болады. Адам бол ұстанымы, әлемдегі жарық дүние деп түсіну, адамның көңіл күйіне мән беру, ғарыш пен және адамдардың үйлесімдікте болу, жасы үлкендер мен баланы қастерлеу сияқты қазақтың дәстүрлері әдеп жүйесінің құндылықтарының қазіргі рухани ерекше орын алады. Әмбебеп дүниетанымдық жүйесі тәңіршілдік адамдық ынтымақтастық пен келісімдіктің маңызды формасы болды. Адам бол ұстанымы әлемдік жарық дүние деп түсіну, адамның көңіл күйіне мән беру, ғарыш пен және адамдармен үйлесімділікте болу, жасы үлкендер мен баланы қастерлеу сияқты қазақтың дәстүрлі әдеп жүйесінің құндылықтары қазіргі руханиятта ерекше орын алады. Міне көшпелі өркениеттің құндылықтарының бірін осы жерде кемеңгер ойшылы Абай Құнанбаевтың адамзаттың бәрін сүй бауырым деген сөздерін осы өркениет күштерінің руханиятқа қадам басқаны деп есептеуімізге болады. Құрметті білім алушылар, бүгінгі лекция тақырыбымыз осымен қысқаша қорытындылады. Сау саламатта болыңыздар.